Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтардың арнайы шығарылымы. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Амангелді Ғолманов. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевтың халыққа есеп беру кездесуі аяқталды. Таң сағат 10-да басталған жиын түскі 2:30-ға дейін жалғасты. Өткен жылға атқарылған шаруалар мен болашаққа қойылған мақсат тізбектелген кездесу бұл жолы ерекше форматта өтті. Халық арена спорт сарайына жиналған қалың көпшілік таңғы сағат 8:30-нан бастап, әуелі қала әкімінің орынбасарлары мен аудан әкімдерінің жеке қабылдауында болды. Өздерін толғантқан мәселелер мен шешілмей жатқан шаруаларын тағы бір мәрте айтуға мүмкіндік алды. Ал одан кейін сағат 10:00-де шымылдығын түрген негізгі жиын алдымен шағын фильм көрсетілімімен басталды. Кездесудің ерекшелігі де осында. Қала әкімі ұзақ баяндама жасамай-ақ алдымен былтырғы жасалған істер мен келешекке қойылған мақсат мүдделер сол фильмде толық баяндалды. Содан соң қала әкімі бірден сұрақ-жауап форматына көшті. 3200 орынға шақталған спорт сарайына лық толған ел барынша сұрақ қойып үлгеруге тырысты. Олардың барлығына қала басшысы өзі, тиісті басқарма басшылары мен аудан әкімдері толық жауап берді. Ал сұрақ қойып үлгермеген ел өтініш тілектерін жазбаша түрде арнайы жәшікке қалдырып жатты. Оның барлығына міндетті түрде жауап берілетін болады. Алматылықтар көгілдір отынға қосылу үшін пайызсыз несиеге қол жеткізе алады. Жалпы қала бойынша жеке сектордағы 2912 үй әлі табиғи газ жүйесіне қосылмаған. Оның ішінде 1791 үйдің мәселесі таяу арада шешімін таппақ. Бұл туралы бүгін қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың халықпен есептік кездесуінде белгілі болды. Одан өзге шаһар экологиясына бейжай қарамайтын кәсіпкерлер жаңа челлендж бастады. Ол қандай акция және пайызсыз несиеге кімдер газ жүргізе алады? Толығырақ Арнат Дүйсен тарқатсын. 3200 орындық халық арена спорт кешенінде ерекше форматта өткен қала әкімінің халықпен есептік кездесуінде бірқатар өткір түйткілдер көтерілді. Соның бірі жеке үйлерді газға қосу. Бүгінде қала аумағында 3000-ға тарта түтін көгілдір отынға қосылмаған. Кездесуге қатысқан бірнеше аудан тұрғындарын осы мәселе мазалап келеді. Сонымен қатар кейбір алматылық газ жүргізу ақысының қымбатшылығына байланысты көгілдір отынның шапағатын көре алмай отырғандықтарын жеткізді. Алматы қаласының төменгі бөлігіне газ құбырлары тартылды. Сол газ құбырларына қосылу үшін 300 мың теңге ақша керек екен. Осыдан сұрайтымыз, 300 мың теңгені халыққа бөліп-бөліп төлеуге рұқсатыңызды берсеңіздер, көмектессеңіздер осына. Рахмет. Вот мы с Халықбанком проговорили, они нас поддержали. Сейчас вот программа подготовлена. Халықбанк готов по малоимущим взять на себя полностью расходы, а по остальным дать беспроцентный кредит. Соответственно, мы как бизнес сегодня заявляем. Біз өз тарапымыздан дайын екенімізді айтқымыз келеді. Қазір қарастырылып жатқан мәселе несиелеудің мерзімі. Ол бір жылға дейін болама, бір жылдан астам болама. Сол мәселе шешіліп жатыр. Қала аудандарында халықтың әлеуметтік осал топтарына газ желілерін қосу шаһар үшін ерекше міндет. Алатау және Наурызбай аудандарындағы 210 үйдің 62-сін газ жүйесіне қосу жұмыс қалды. Екі ауданда да мердігер компаниялармен келісім шарт бар. Жұмыстарды 2020 жылдың 1 сәуіріне дейін аяқтау жоспарланған. Одан өзге жиында Алматы экологиясына бейжай қарамайтын жандар жаңа челлендж бастады. Ондағы мақсат кәсіпкерлердің мұрындық болуымен әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға тегін газ жүргізіп беру. Я вот как бизнесмен, меня тоже сильно беспокоит наша экология. Алматы экологиясы мені мазалайды, сондықтан Медеу ауданындағы 50 отбасына өз қаражатымнан тегін газ қосып беруге дайынмын. Және осында отырған барлық бизнесмендерге де осындай қайырымды іспен айналысуға, жаңа челлендж бастауға шақырам. Жалпы қала бойынша жеке сектордағы 2912 үй газдандырылмаған күйінде қалып отыр. Оның ішінде 1791 үйдің мәселесі жуық арада шешіледі деп күтілуде. Одан бөлек 1121 үйге сыртқы желілерді жүргізу бойынша тиісті мекемелермен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Арнат Дүйсен, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы. Жас журналистер үйлі болады. Бұл туралы бүгін шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев халықпен есептік кездесуінде мәлімдеді. 35 жасқа дейінгі жұмыс істейтін жастарға Алматы жастары 3.0 бағдарламасы әзірленді. Бұл жоба аясында Алматыда тұрақты жұмыс істейтін жастар баспаналы болмақ. Бүгінгі таңда тұрғын үй кезегінде 25533 азамат тұр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4.5 мың адамға артық. Өткен жылы 3162 мұқтаж тұрғын
үймен қамтамасыз етілді. Соның ішінде көп балалы 520 отбасы және балалар үйінің 114 түлегі бар. Сонымен қатар 2019 жылы жұмыс істейтін 1050 жасқа жалға берілетін пәтерлердің кілттері табысталды. Уникальность новой жилищной программы «Алматы жастары» заключается в низкой процентной ставке. Заем в размере до 13 миллионов тенге. Этот заем будет представляться под льготные 5%. То есть 5% ставка, 10% первоначальный взнос и срок от 3 до 25 лет. На эту программу бюджетом было выделено 10 миллиардов тенге. 3 миллиарда добавил Жилстрой Сбербанк, это 13 миллиардов. И мы, прежде чем начать эту программу, проговорили со всеми заинтересованными сторонами и утвердили целевую аудиторию программы. Это молодежь до 35 лет. Работники бюджетной сферы, учителя, врачи, преподаватели вузов, науки, представители сферы культуры, спорта, социальной защиты и журналисты. Жалпы 2020 жылы 3810 отбасын тұрғын үймен қамтамасыз ету жоспарлануда. Олардың ішінде 1000-ға жуық пәтер бақытты отбасы бағдарламасы бойынша, 1300-ден астам пәтер тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы жүзеге асырылады. Негізгі міндеттерінің бірі адамдарға жайлы тұрмыс ортасын құру. Осыған байланысты Алматыдағы ескі тұрғын үй мәселесіне де ерекше көңіл бөлінуде. Бүгінгі таңда 81 ескі үйді бұзу және 700-ге жуық отбасын жаңа әрі жайлы пәтер лермен қамтамасыз ету туралы келісімге қол қойылды. Алдағы 2 жылда қалада 13 мың орындық 8 мектеп салынады. Білім ордаларындағы орын тапшылығы мәселесі бойынша 2021 жылы мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында 12900 орынды 8 мектеп салу жоспарлануда. Есептік кездесуде бұдан өзге қандай сұрақтар қойылды? Тақырыпты тілші жалғастырады. 2020-2022 жылдары жеке инвестициялар есебінен 2240 орынды 4 мектеп ашу жоспарлануда. Осылайша бұл шаралар 2 ауысымда білім беретін мектептердегі тапшылықты 30 мың орынға дейін азайтуға мүмкіндік береді. Мен Алатау ауданы Рақат шағын ауданының тұрғынымын, Бердіқұлов Жұмағали Дүйсенбайұлы. Рақат шағын ауданы Алматының құрамына 2014 жылы енген. Ал шағын ауданымызда жалғыз мектеп бар. Ол өткен ғасырдың 53 жылдары салынған, бар болғаны 90 балаға арналған. Сол мектепте қазір 550-ден астам оқушылар оқып жатыр. 3 ауысымда оқып жатқан оқушылардың білім сапасына туралы айтудың өзі артық шығар. Біздің шағын ауданда, Рақат шағын ауданда қашан мектеп салынады? Мүмкін болса жауап берсеңіз. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Ну, Рахатта былтыр болған, көрдім, сол мектептің үшін әрине жағдайларыңыз қиын. Бір қабатты шағын үй, кластарының да іші өте тарлау. Енді үш емес, одан да ауысымда деп оқытса да сөзді жағдай ешқашан дұрысқа жағдайға жетпейді деп ойлаймын. Сол себептенен қазіргі мына шешім бойынша қалада ГЧП саласында 8 мектеп соғудың жоспарлап отырмыз. Сол бір мектепті Рахатқа есептеп отырмыз. Бірақ Рахаттағы балалардың саны соғылатын мектепке жетпейді. Біз артығымен соғайын деп отырмыз. Өйткені ауылды мекеннің, өзіңіз айтқандай, қалаға қосылғаннан кейін жастар көп, өсімін есептедік. Соны алдағы уақытта қайтадан шағын мектеп соғылып, қайтадан тар болып қалмасын деп, үлкен мектеп соғылуын бастайын деп жатыр. Біздің жоспарымыз биыл бастасақ, сол 21 жылдың жаңа оқу жылында үлгеру осы барлық 8 мектепті де. Соған сәл сабырлық сақтаңыздар, жоспарда бар. Сұрақ шешілетін болады. Тұрғындарды жөнделмей жатқан жолдар мәселесі де алаңдатады. Кезекті сұрақ Төлеби көшесіне қатысты қойылды. Әуезов ауданының тұрғынымын.
сол ауданда тұрғылықты болғандықтан бүгін жауабым алғым келген бір сұрағым бар еді сізге. Ол Төлеби көшесін батысқа қарай ұзарту қашан басталады? Және оның бүгінгі жағдайы қандай, нақты қай жылы бітеді? Төлеби көшесі қазір сол белгіленген бағдарлама бойынша жұмысын жалғасып жатыр, жұмысы жүргізіліп жатыр, ары қарай жүретін болады. Сол Төлеби көшесінің бойынан тағы да ЛРТ соғу мәселесі де қолға алынған. Қазір сол жердегі ана сеттердің бәрін бір қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол себептен ол сол алғашқы кездегі қабылданған бағдарлама бойынша Төлеби көшесі жұмысының жалғасын табатын болады. Алматы қаласы әкімі өз сөзінде жұрттың назарын тағы бірқатар мәселелерге аудартты. Оның бірі тұрғын үй бойынша әзірленген Алматы жастары жаңа бағдарламасы. Уникальность новой жилищной программы Алматы жастары заключается. Біз Алматы жастары 3.0 жаңа бағдарламасын әзірледік. Жаңа тұрғын үй бағдарламасының артықшылығы оның көмегімен жастар 3 жылдан 25 жылға дейінгі мерзімге төмен пайыздық мөлшерлемемен қарыз ала алады. Жылдық 5% жеңілдікпен алғашқы жарна 10% құрайды. Бұл бағдарламаға 10 миллиард теңге бөлінді. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 3 миллиард теңге бөлді. Тұрғындар сұрақ қоюымен қатар өз ұсыныстарын да айтты. Бұл ретте олардың нақыл сөздерін жастарға насихаттауда атқарылып жатқан жұмыстар да сөз етілді. Қала көшелеріне баннерді қойса, Әл-Фараби Абайдан бастап, Нұрлан Оразалин, Дулат Исабекке дейіннің суреттерін қойып, астына солардың бір халыққа нақыл сөздерін жазып қойса, қаланың көркін арттыруға себептесер еді бір, екіншіден жастарға бұл патриоттық тәрбие берер еді. Рахмет. Ну, нақыл сөздер бойынша ондай біздің баннерлерде жазылып тұр, жазылып жіберіп жатырмыз. Қазір Абайдың сөздері де, нақыл сөздері қара сөздерінен шығып жатыр. Ана LED экрандарда жолда өтіп барған кезде қарасаңыз, ана рекламадан арасында 25% біздің жаңа әлеуметтік реклама. Сол әлеуметтік рекламаның есебінен сол нақыл сөздер әртүрлі қазақтың оның ішінде жаңа Абайдың да қара сөздері кетіп жатыр. Оны тағы да бір қарап шығуға болады. Бұдан бөлек қала әкімі қадамдық қолжетімділік бойынша медициналық қызмет көрсететін 39 медициналық ұйым салынатындығын хабарлады. Мұнда тұрғындар сапалы медициналық қызметтерге қол жеткізетін болады. Сая Меңдеке, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы. Қала әкімінің халыққа есеп беру кездесуінен кейін зиялы қауым өкілдері мен қоғам қайраткерлері пікір білдірді. Олардың айтуынша, кездесудің еркін форматта өтуі және сұрақ-жауапқа уақыттың мол бөлінуі көңілден шықты. Жүрек жарды мәселелер қойылды. Соның бәріне де халықтың мұң мұқтажына осы ішкі дүниесімен жауап берілетін адам осы әкім. Жасап жатқан жұмысы ерекше, жалпы бағыты дұрыс. Халықтың мысалы мұң мұқтажына бағытталған, халықта шешілмеген мәселе тұратын жерлеріне көмек екені көрініп тұр. Соған бірақ жауапкершілікпен қарайтын адам деп есептеймін бұл азаматты. Сондықтан үмітім зор. Әкім менен Алматы қаласының тұрғындары менен жүздесуі де кездесуі де әрқайсының өзінің көкейіндегі айтуы да менің өзімнің түсінігім бойынша бір жоғарғы дәрежеде деген болар еді. Өйткені сөз деген нәрсе ол құдірет. Әкімнің бойындағы халқына деген ниеті, ықыласы, адамгершілігі, кісілігі үлкенді де, кішіні де тыңдағаннан деп есептеймін. Үлкен бір ұзақ докладтың орнына мына әкім осы мысалы залдан аудиториядан мына сұрақтарға көшіп кетті да, ол да бізге ұнады. Өйткені біріншіден ол доклад есеп бәрін білеміз негізі, бірақ мына сұрақтар, мына халықты қандай мәселелер, қандай пікірлер бар, соның бәрін тыңдау үшін ол да бір демократиялық саяси деп ойлаймын. Ол демократиялық деңгей деп ойлаймын. Бұл да бұл өте жақсы қасиет. Сондықтан соның бәрі бізді мені қуантып тұр біріншіден. Сосын бүгін көріп тұрсыз көп мәселелер көтерілді. Біріншіден мен өзім жазушы болғандықтан маған мен қуантып тұрғаны мына кітапханалар. Кітапханалардың жағдайы қандай екенін өзіңіз білесіз. Кітапханаларда мысалы көбісі кітап оқымайды ма, кітапты мысалға алады ма, алмайды ма, мысалы кітапқа мысалы қандай қасиеті бар, қандай мүмкіншілік бар деген сондай мәселелерді талқылау мәселесі келді. Негізі мысалға 10 кітапхана модернизация болады деген. Сол модернизация қалай болатын, соның бәрін мен де өзім жалпы көргім келеді, бірақ бұл да қуанышты хабар деп ойлаймын. Жалғастырамыз. Толассыз сұрақтарға ұтымды жауаптар.
қала тұрғындарының талап арыздарына шахар басшысы 5 сағатқа жуық уақыт тапжылмай жауап берді. Кездесуде қалалықтар әр салада өзекті деген бірнеше мәселені көтерді. Атап айтсақ, солардың бірі Зерделі ықшам ауданындағы қисайған көп қабатты үй мен думандағы жолдардың жайы. Шахар басшысы аталған мәселелер қашан және қалай шешілетініне жеке-жеке тоқталды. Кездесуде сонымен қатар алғыстарын арқалап келген жұрт та көп болды. Толығырақ тілшіміздің материалында. Зәрет шыққан зерделіктер бүгін үйдің жайын тағы бір мәрте көтерді. Көп қабатты үйдің тұрғындары шахар басшысын атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесін сұрады. Осыдан 2 ай бұрын 9 қабатты үй қисайып қалды. Осы аудандағы бірінші үй емес бұл қисайған. Бізді эвакуация жасап шығарып тастады. Сол 6 жыл бұрын 2013-14 жылы сол ғимаратты салған бақылаушы, құрылысшы органдар неге нашар жұмыс істейді? Біз қазір сұрағымыз қалай шешіледі? Қазір сол орнына қайтадан келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Осы апрель-май айларында жұмыс негізінен бітеді. Ары қарай не істейміз енді? Мамандардың толық айтуы, независимый сарапшылардың айтуы менде үйдің жағдайы бір қалыпты деп. Мен білемін, қазір әртүрлі ұсыныстар келіп жатыр. Ол үйдің ішінде арендада тұрып жатқандар бар, ипотекамен алып жатқандар да бар. Үйдің бағасы не болады? Ертең басқа біреу кіремдесе не болады? Әртүрлі ұсыныстар бар, біз қазір соны талқылап жатырмыз. Жақын уақытта сол өздеріңізді жинап шешімін айтатын боламыз. Ал кәріз жүйесі мен су құбырлары жүргізіп жатқан Думан ықшам ауданының тұрғындары да 3 жылдан бері ойлы шұңқыр жолдардан шаршағанын жеткізді. Құрылыс жұмыстары тым ұзаққа созылғанын айтып, әкімнен қашан аяқталатынын сұрады. Өзіңіз білетіндей Думан ықшам ауданында 3 жылдан бері су құбыры жүргізіліп жатыр. Әсіресе қыста, көктемде мынау машина түгіл жаяу адамдардың жүруі мүмкін болмай қалады. Осыны қалай шешесіз, көмектессеңіз екен? Жағдайды білеміз, биыл бітіреміз деген ойымыз бар. Қажетті қаражаттың бәрі бар. Зидан менің жұмыс жүргізіліп жатыр, әкімшілік бақылауда ұстап отыр. Сондай-ақ жиында қала әкімі барлық иесі жатқан жерлер коммуналдық меншікке қайтарылатынын жеткізді. Қазірдің өзінде 544 иесіз нысан Алматы қаласының әкімдігінің қаулысымен қала балансына берілген. Тағы да жұмыстар жалғаса бермек. Бұл мәселені тұрғындармен қатар қоғам белсенділері де жақсы бастамаға балап отыр. 280 гектар жер қалаға қайтып келеді деді. 180 болашақта қайтуы мүмкін енді аэропорттың қасында. Бұл 280 бізге қайтып тұрғаны өте жақсы, себебі көріп тұрсыз қазір мына көп жерлер просто тұрда, мысалы олар бостан босқа тұр, мысалы оның ішінде не болып жатқан, ол инфраструктура жоқ. Соны мысалға қаланың айналуына кіргізуге ол өте қуанышты деп ойлаймын. Сондай-ақ шараға қала басшылығына алғыстарын арқалап келгендер көп болды. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып жұмыс дегенде ғана қаламыздың болашағы жарқын болмақ дейді шаһар тұрғындары. Бірлік бар жерде ғана тірлік болады. Осы Бақытжан баланың сөзінің әр баяндамасында да сөзінде де айтатын ұраны осы. Тірлік болған жерде бірлік болады дейді. Қала әкіміз келгер бері қаланың халқымен, тұрғындарымен жиі кездесу өткізіп жатыр. Әр ауданда, мысалы мектептерде кім қандай жетіспей жатқан кемшіліктер бар, қандай мәселелерді көтеру керек, міне соның бәрін бір аз уақыттың ішінде халықтың қаншама қажеттілігін, қаншама жетпей жатқан жетістіктерін көтерді. Кездесуде тұрғындар мен белсенділер көтерген сұрақтардың барлығы ескерусіз қалмайды. Қала басшылығы шағымдардың қашан және қалай шешілетінін нақты атап көрсетті. Кейбір сұрақтарды өздеріне түртіп, тұрғындарды мәселені жұмыла бірге шешуге шақырды. Қуан Нұрақын, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы. Биыл қалада 18 шақырымға жуық су құбыры мен 12 шақырым кәріз желілері жүргізіледі. Бүгін есептік кездесуге келген тұрғындар су мен кәріз жүйелерінің әлі де толық жетілмегендігін алға тартты. Көбіне бұл қаланың шеткі жағында орналасқан Наурызбай, Алатау, Жетісу, Медеу сияқты аудандардағы мәселе. Бұл шаруа қалай шешіледі? Наскин Байтлез айтсын. Бүгінде ауыз су және кәріз желісіне қатысты мәселелер түбегейлі шешімін тапқан жоқ. Мегаполис көлемінің күн санап ұлғаюы бұған бірден бір себеп. Қала әкімінің есебінде тұрғындар әлде де ауыз судың ақсап тұрғанын алға тартты. Десе де халықпен етене жұмыс жасап жатқан әкімдік ауыз суға қатысты сұрақтарды барынша тез шешуге ниетті. Наурызбай ауданы әкімдігінің қабылдауында болып, сол Наурызбай ауданына қарасты Ақжар елді мекенінде су мәселесі 4-5 жылдан бері шешілмей келе жатқан мәселе еді. Соны әкімге кіріп сол сұрақты қойғанымда
мен өзіме қанағаттанарлық жауабымды алдым. Осы бір ай көлемінде сол су мәселесін анықтап шешіп беретін болды. Сондай ақ қалаға жақында қосылған елді мекендерде су мәселесі өршіп тұр. Мәселен, Медеу ауданына 2015 жылы қосылған Широкая Шель шағын ауданының тұрғыны коммуналды шаруашылық жайы кенже қалған дейді. Себебі бұл мекен бұрын саяжай болған. Қала басшысы Бақытжан Сағынтаев мәселенің ауқымды екенін атап өтіп, мұны жоспарлы түрде шешу керектігін жеткізді. У нас до сих пор нет питьевой воды, уличного освещения, канализации. Людям приходится пользоваться поливной водой. Скажите, пожалуйста, когда у нас будет питьевая вода? Очень много поступает обращений, чтобы с дачного садоводчика перевести на другую категорию. Вот. Поэтому сразу все это не делается. Но тем не менее есть планы по различным районам, когда некоторые дачные массивы, которые уже можно считать не как дачные массивы, а как уже настоящие улицы с добротными домами, вот там работы будут проводиться. Жалпы бил аудандарда коммуналдық қызметтер жоспарлы түрде жүргізілетін болады. 2020 жылы 153 шақырынан астам су құбыры жүргізілсе, 135-ке жуық километр кәрі желілері тартылатын болады. Нас Кенеркін, Қоблан Әлдебеков, Алматы телернасы. Алматыда коронавирустың таралмауына қатысты барлық жағдай жасалған. Есептік кездесуде тұрғындардың бірі инфекцияның таралуын болдырмау бойынша ағымдағы жағдай туралы сұрады. Во всем мире свирепствует эпидемия коронавируса. Скажите, пожалуйста, какие меры приняты для защиты жителей нашего города в связи с создавшейся ситуацией? Спасибо. Ну вот телевидение показывает, и китайские власти докладывают, что уже как бы пик у них прошел. Ну сейчас дальнейшая работа проводится по всему миру, в том числе и у нас. Мы с первых дней включились в работу. Мы в Акимате создали рабочую группу, штаб создан во главе с моим заместителем. Все службы городские туда вовлечены. Несколько учений провели. Ну, мы это все в печати показываем. И встреча самолетов, обработка, аэропорт, вокзалы. Ну и где будем принимать. Мы все, кто прибывает к нам с Китайской Народной Республики, их всех проверили, мы знаем по адресам, по фамилиям, всех проверили. Те, которые были некоторые с температурой, обращались к нам, ну, проверяли, есть ли опасность по коронавирусу. Аллаху шукр, все нормально. Так что я думаю, что у нас будет все хорошо. Все службы работают на высоком уровне. Барлық қызметтер жоғары деңгейде жұмыс істеп жатыр деген қала басшысы бетперделердің барлығы сатылып дүрлікпенің орын алғанында айтты. Бұл ретте бетперде өндірісінің көлемін артыру бойынша шаралар қабылданды. Сондай ақ сатып алу да жүргізілді. Бүгінде бетперделер саны қалада қажетті көлемде бар деді. Айта кету керек, мамандар жедел респираторлы вирусты инфекция мен тұмауды жұқтыру қаупі жоғары кезеңде. Сондай ақ бірқатар елдерде вирустық инфекциялардың таралуы бойынша жағдайды ескере отырып қала тұрғындарына адам көп жиналатын жерден аулақ болу және қауіпті аймақтарға бармауға кеңес береді. Алматыда 700-ден астам жер телімі заңдастырылды. Бұл туралы Бақытжан Сағынтаев есеп беру кездесуінде мәлімдеді. Сондай-ақ жиында 2000-нан астам жеке тұрғын үйлердің де заңдастырылғаны жеткізілді. Одан бөлек облыс аумағынан қалаға кірген жаңа аудандардағы бірнеше тұрғын қызыл сызықтың бойында қалып қойғандарын айтты. Енді ол мәселе қалай шешілмек? Толығырақ келесі сюжетте. Жиында мегаполис тұрғындары жер учаскелері мен жеке тұрғын үйлерді заңдастыру мәселесін көтерді. 200 учаске су қорғау аймағында немесе қызыл сызықта орналасқан. Осыған байланысты Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасы бойынша әкімдік мүдделі мемлекеттік органдармен қажетті заңнамалық өзгерістер енгізу бойынша жұмыс жүргізуде. Атап айтқанда, Алатау ауданындағы облыс аумағынан қалаға қосылған жер телімдерінің қызыл сызық бойында қалып қалуы халықтың көкейіндегі мәселенің бірі. Алатау ауданы Алғабаш мәдениет ықшамауданды аудандарының тұрғындарының атынан келіп тұрмын. Құрметті әкім, біздің жер телімдерімізде Алматы облысы кезінде қызыл сызық болмаған. Қарасай ауданынан ауысып,
Алматыға қосылғаннан кейін қызыл сызық пайда болды. Қазір соның кесіріне үйіміз заңдастырамай отырмыз. Осы қызылық мәселесі қалай шешілер екен? Алаңдап отырмыз. ПДП-ны қайта қаралып жатыр. Бәрібір ертең сол көшеменен өтетін болса жол. Сіздің үйіңіздің құжаты болмаған күнің өзінде де ол жерде үлкен жанжал болады. Баспанасы бар адам өзінің үйін сақтап қалуға жұмысын жасайды. Сол себептен соған біз жеткізу бізге мүдде ме? Біз соған қажеттілік пе бізге? Жоқ болмаса көшені басқа тарапқа бұрып алып кеткен керек пе? Осыны сараптамаға сала отырып, біз қазір шешім дайындап жатырмыз. ПДП-ларды өзгерту. Мәселе сол жерге апарып көшетін қойды емес, мәселе халықтың тыныштығында. Егер де осылайға жүретін болсақ, онда әрине кезіндегі сондай шығарған шешімдердің бәрі өзінің дұрыс жобасыменен жолға қойылады. Сіздер үйлеріңіздің шешімдерін заңдастырып дұрыс алатын боласыздар. Біз қазір соған жұмыс істеп жатырмыз, ПДП-ны өзгертуге. Қалай осы жұмыс бітеді, заңдық өздеріңіздің шешімдеріңізді үйлеріңізге, жерлеріңізге алатын боласыздар. Сонымен қатар қаладағы 2192 жеке тұрғын үй заңдастырылды. Ең көбі Алатау ауданында екен. Оған қоса 979 меншік иесі өтініш білдірді. Мәселені шешу үшін қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасы кейбір ықшамаудандардағы қызыл сызықтарға түзету жүргізді. Бұл олардың үй құрылысын заңдастыруларына мүмкіндік береді. Арнат Дүйсен, Рубол Сазабеков, Алматы телеарнасы. Бүгінгі ашық диалог кездесу алаңында қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтан бөлек әкім орынбасарлары мен аудан әкімдері де тұрғындармен белсенді түрде қоғамдық қабылдау жүргізді. Келіп түскен сұрақтарын тыңдап, кейбірін сол жерде шешіп беріп жатты. Олар бүгін таңғы сағат 8:30-нан бастап тұрғындарды қабылдады. Келіп түскен сұрақтардың басым бөлігі қандай тақырыпта болды? Олар қашан шешімін таппақ? Толығырақ Халық аренада болып келген Ұлағат Арғынұлының бейнематериалында. Бүгінгі тұрғындармен бас қосқан алаңда қала әкімінің орынбасарлары Ерлан Қожағапанов, Ілияс Үсеров, Мұхит Әзірбаев және Сапарбек Тұяқбаев тұрғындарды қабылдады. Сұрақтардың басым бөлігі су, кәріз жүйелері, экология, жер қатынастары сияқты тақырыптарды қамтыды. Солардың бірі Түрксіб ауданының тұрғыны Лариса Сдубникова. Ол Бауым тоғайындағы қарды тазалау сұрағымен Ерлан Қожағапановқа келді. Мұнда мұз және шаңғы трассалары бар. Сондай ақ тұрғын саябақтағы ағаштардың көптеп кесілуіне алаңдаулы. Исчезли птицы. Ағаштар табиғаттың сәні және құстардың тұрғылықты мекені ғой. Бүгінде ауданымызда осының кесірінен құс азайып кетті. Көбінесе қарғалар көптеп жүретін. Қазір ешқандай құс мекен етпейді. Бұл бір жағынан экологияға кері әсерін тигізеді деп есептеймін. Мұндай кездесулер тұрғындар мен билік үшін өте ыңғайлы. Себебі көпшілік басшыларға кіріп өз мәселесін айту үшін кеңселердің табалдырығын тоздырмайды. Кезекке отырып көп уақыт жұмсаудың да қажеті жоқ. Енді менің құзыретім бойынша сол бүгінгі тұрғындардың сұрақтары сол жер мәселесі, заңдастыру, жалпы үй мәселесі, сосын мына КСК-лардың жұмысына себеп мәселелер көтерді бір-екі адам. Қазір келіп кеткен бір кісі, ол мына КСК-ның басшысы екен, ол кісі мына паркинг жөнінде сұрақ қойып жатыр. Қастарында көп қабатты үйлер салып жатыр, сол жеріміз бар еді, сол залыпта екен ол жер. Сол жерді залыптан шығарып, бір көп қабатты паркинг салса деген бір пікірмен келіп отыр. Енді әрине әр сұрақтың барлығын жазып, мына құжаттарын түстен кейін, бүгінгі шара біткеннен кейін міндетті түрде ол кісілердің құжаттарын алып, оқып, қарап, жалпы қандай шешім қабылдауға, қандай жол бар екен деп әрине міндетті түрде әрбір сұраққа жауап береміз. Алматы 8-де 4000 көп пәтерлі тұрғын үй қорына ие. Ал бүгінде пәтер кезегінде тұрған тұрғындардың саны жыл санап артып келеді. Бұл мегаполистегі халық санының өскендігін көрсетеді. Бүгінгі күні 25533 азамат баспана кезегінде тұр. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 4.5000 адамға көп. Былтыр 3162 адам баспана кілтін алды. Оның 520-сы көпбалалы отбасылар, 114-і балалар үйінің түлегі. Алматылықтарды баспанамен қамтамасыз ететін мұндай жобалар биылда жалғасын таба, тұрақты жұмысы бар 1050 жастарға жалдамалы пәтер беру, 3810 отбасына баспанамен қамту жоспарланып отыр. Біз енді ауылда өстік, ауылда жүрдік, ауылдан келгенімізге де біраз уақыт болды.
қазір енді жаңағы арендада жалдамалы пәтер жалдап тұрамыз. Оқсылар ертең мені кешкі сағат 8-ге шейін Тимирязова Жароковада жаңағы жилищный департаментте қабылдайтындарын сол кезде тағы да толық мағлұматтар беретін түсіндіріп, телефондарын, визиткаларын берді. А енді қазір қала әкімінің орынбасарларына өзімнің тиісті және халықтың мемлекет жағдайында да бір тиісті сұрақтарымды қойып, олардың берген жауабына риза болдым. Кездесу барысында әр қала әкіміне 100-ге жуық тұрғын өз мәселесін айтып келді. Тұрғындар басшылардан барлық сұрақ көп кешікпей шешімін табады деген уәдесін алып тарқасты. Лұғат Арғынұлы, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмәм. Ақпараттық сағатта әрмен қарай әріптесім Маржан Елшібаева орыс тілінде жалғастырады. Маржан, тізгін өзіңде.